Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды мен аймақтағы құқық қорғау мекемелері мен департаменттердің басшылық құрамы басқарма басшылары облыс тұрғындары үшін кезекті жеке қабылдау өткізді. Жеке қабылдауда тұрғындар тарапынан инфрақұрылымды жақсарту, электр жарығы, жер әлеуметтік қолдау бойынша өтініштерін айтты. Атап айтқанда, арыстық азамат ауыл шаруашылығына несие беруді сұраса, енді бірі баспана сұрап келді. Жетісайлық тұрғын жұмыспен қамту жер мәселесі жеке кәсіпкерлерге мемлекеттен ақша бөлу мәселелерін қозғады. Келес ауданынан келген азамат Ақылбек Сай су қоймасында балық шаруашылығын дамыту туралы ұсыныспен келді. Мәселе алдағы уақытта қарастырылатын болады. Сонымен бірге қабылдауда елде қойылып жатқан ескерткіштердің заңдылығын анықтау, жарыққа шығып жатқан оқулықтарды жан-жақты бақылауға алу бойынша ұсыныстар айтылды. Бірінші осы Сарыағаш қаласында столбаз аумағындағы мынау ескі столбылар, сол жөнінде аварийный столбылар, бір 300 үй бар. Соны жаңағы қазіргі заманауи бетонный столбы жаңағыдай сип кабель қоюға сол мәселесін. Енді оның бәрі сметта, бәрі документтері тұрланған, облысқа берілген, облыс енді республикадан мынау қаржыны оны сұрап өндіру керек еді. Осы 2025 жылға дейін бұл мәселені шешеміз деді. Жалпы өңір басшысының аймақтардағы кездесуінде тұрғындар ортақ елдік мәселелерді қозғап келеді. Әсіресе инфрақұрылым бойынша өтініштер жиі тіркеледі. Тұрғындардың сұранысы ескеріліп, аймақтарда осы бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр. Түйткілді мәселелер қозғалған қабылдау соңында аймақ басшысы тұрғындар қойған талап-тілектердің орынды екендігін айтып, көтерілген мәселелерді өз қадағалауында ұстайтынын жеткізді. Гүлжауһар Темірханқызы, Бекзат Миятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.